Ұлттық ұлан жасағы жас сарбаздармен толықты. Өскемендегі 55-18 әскери бөлімнің өрендері бір ай бойы оқу жаттығудан өткен. Енді олар сап түзеп, қала тыныштығын көзетпек. Ант қабылдап, отан алдындағы борышын абыроймен атқаруға келген әскерилер жайлы әріптесім Мадина Сүлейменова ретретімен. Қатардағы жауынгер Диорбек Ешбаев бір ай бұрын әскери жарғымен танысқан, қоян-қолтық ұрыс тәсілдерін меңгеріп, өз қатарының алды бола білген үздік сарбаздың бірі. Алдыға қойған мақсаты да айқын, ел тыныштығын абыроймен күзетсем дейді. Біз 1-23 жас шақырылымы қабылдаған әскери антымызға берік, отан алдында борышымызды өтеуге дайынбыз. Ең алдымен ата-анамыздың үмітін ақтап, елімізге аянбай еңбек етуге дайынбыз. Еліміз аман, жұртымыз тыныш, көк туымыз көкте желбірей берсін. Бүгін біз 55-18 әскери бөлімінде ант қабылдадық. Отан алдындағы борышымызды абыроймен атқарамыз. Ұлттық ұланның шығыс өңірлік қолбасшылығына қарасты әскери бөлім осы шақыртылымда 200-ге жуық сарбазбен толықты. Олардың дені басқа өңірден келгендер. Бұл күні балаларының ант қабылдау рәсімін көруге арнайы ата-аналар да келді. Отан алдындағы борышын өтеуге келген әскерлерге ата-аналық ақ жүрегімен тілейтін тілегім. Отан алдындағы борыштарын адал қызмет етіп, елінің қорғаны болатындай үлкен бір ер азаматтар болсын. Қазақстанымызды қорғайтындай, алдыға жүргізетіндей болашақ осы жастардың қолына деп сенемін. Бұл саптағы сарбаздар алғаш рет қала көшелерін аралауға шықпақ. Аға буын өкілдерінің кеңесін тыңдап, тәжірибелесінен сабақ алады. Дайындығы мығым өрендер кез келген оқиғаға тосқауыл бола алатындарын айтады. Хотелось бы пожелать нашим военнослужащим. Әскери қызметкерлеріміздің алдағы қызметтеріне сәттілік тілеймін. Олар өздеріне артылған міндетті табандылықпен атқарады деп сенемін. Дендеріне саулық және ел қорғайтын нағыз жауынгер болуларына тілектеспін. Білікті болу, білімді болу әр сарбазға міндет. Оқу жаттығудан өткен жас жауынгерлерге артылған жауапкершіліктің салмағы ауыр. Өскемен қаласының алдағы тыныштығы осы азаматтардың қолында. Мадина Сүлейменова, Диас Талғатұлы, Алтай ақпарат.